Selamat sizler. Selamat sizler dostlar. Siz bir себепти көбүңүз дейин тариф андай 5-6 гигабайт берет, 10 гигабайт берет деген сыякта осындай. 40 гигабайт берет көбүңүздү казакстандыктарды мен билем. Бул эмне кандай тариф экен? Ол азыр көрсөтчүлүн. Ол мындай тариф 5 гигабайт берет көбүне. 10 гигабайт берет, бірақ сіз 10 гигабайт бетсе сақ болыңыздар, басқа сайттарға кіре алмай қаласыздар. Енді YouTube тегін өзер мессенджер мен YouTube социальный әлеуметтік желілер танылмайды, сондықтан арасында бір 10 күнде қарап қойыңыздар. Так, ондайды қарау үшін детализацияға кіреміз. Так, бүгін қанша кеткенін көруге болады. Я бүгін мен 2 гигабайт кетті. Кино тым караган жокмун. Неделе бир аптада канча кеткенин көрүп болот, сонго я карап отуруңуздар. Жалпы месяц дегенге кирмей ак коюңуздар типтен. Мына бул бир период. Сиз тарифти качан костуңуз, сону көрүп кетиңиз. Главное кирсиз. Мына мен мына 18-40 айында коспун. Детализация кирим, выбрать период ти, ма 200 гигабайт бериптир. Билайн компания, безлимит ише. 200 гигабайттын интернет токтоп калмайт, бирок сонда да қалай айтсам болады, интернет 256 килобит секундқа түсіп қалады, яғни жылдамдық түсіріп тастайды. Кәдімгі өте жаман 256 килобит деген, ол интернет жоқ деген сөз. Так, мен мысалы 18-ге қосылдым, сіздер осы айдың қаншасына қосылдыңыздар, соны қарайсыздар. Бірінде қосылсаңыз бір, мен қазіргі датаны қарайсыздар, міне осындай болып тұрады қазіргі дата сіздерде. Так, мен 16. Так, көрейік, бір ай подтвердить деймін. Мені так, қанша кеткенде көрсетеді, осы бір жақсы. Видеоның астында Билайн туралы видеолары бар, және видеоның соңында Билайн туралы видеолары бар. Қарап шығыңыздар. Так, звонок бізге өйіңіз көп керек емес, қатесі звонок тек. Мен бір айда бана осы тарифіме 8000 теңге ортыппын. Тарифтің өзі 8000 теңге зірады, әне округлайт еткенде. Пополнение дейді, я қанша пополнение жасаңыз, қай уақытта деген сияқты, және не үшін ақша снимать етіп алды көріп от. Так, болды, 1 гигабайттан кейін менің интернетім бітеді шаруасы. Яғни скоро салам алейкум болады. Ой, кешіріңіздер, жыным келеді. Мен дейтін осы қарасам бір көп болса бір 2-3 кино көрдім, болды. Жоқ, жақсы, өтірік алдамайын, 5 кино көрдім дейінші. Болды, қайда кетеді, мен істеймін. Отыратынымыз екі адам. Так, тағы не істедім? Я YouTube-та отырамын. Сондықтан 200 гигабайт деген өте аз, достар. Сондықтан 8000 тарифі менің көңілімізге қол жетімді емес қой, бірақ сонда да нағыз ойланып жатырсаңдар, бұл тариф өте қымбат, әрі 200 гигабайт деген өте аз. Мен енді ровно айта алмаймын, енді мен 5 кино қарадым, бұл жетпей қалды деп. Біліп жүрегімге жазыламыз, лайк басамыз. Бұл Play Market-тен жүктей аласыз, осы мой Билайнды App Store-дан жүктей аласыз. Біліп жүрегімге жазыламыз, лайк басамыз. Басқа сұрақтарыңыз болса, видеоның соңында көріп отырсыздар.